Автор Аллах оны рахымына бөлесін, өзінің осы кітабын қорытынды жасаумен аяқтады. Ол онда ахиретке иман келтіруге қатысты мәселелерді атап кетті. Ол онда сондай-ақ хиджра туралы мәселенде қозғап кетті. Әрі хиджра дегеніміз бұл кәпір елінен мұсылман еліне қоныс аудару. Хиджра қиямет күніне дейін болатын жалғасатын нәрсе. Раббаниюн болған ғұламалардың арасында басқа ғалымдар тарапынан ғалым деп мойындалған ғалымдардың арасында кәпір елінен мұсылман еліне хиджра жасау міндетті емес деп айтатын бірде бір раббани ғалымды таппайсың. Яғни олардың барлығы кәпір елінен мұсылман еліне хиджра жасау, қоныс аудару уәжіп міндетті деп айтады. Қай жерді қаласаң, сол жерді ізде. Сен ондай ғалымды таппайсың. Тек қана бір жағдайда ғана олар ескерту жасайды. Яғни кәпір елінде қалуға болатын бір ғана жағдай, сен ол жерде Аллахқа дағуат жасаймын деп қалсаң ғана. Яғни сен кәпір елінде Аллахқа шақырушы, дағуатшы ретінде қалсаң ғана болады. Ал бұдан басқа жағдайларда сен мүмкіндігің бола тұра кәпір елінен мұсылман еліне хиджра жасамасаң, онда сен күнәһар боласың. Сондықтан да, әй бауырым, сен осы сағаттан бастап ниет ет. Мен кәпір елінде тек Аллахқа шақыру үшін ғана қаламын. Әйтпесе мен көшіп кетуім керек. Әрі ғалымдар да дәл осылай пәтуа берген. Қазіргі кезде Аллахқа шақыру, дағуатпен айналысу, Аллахқа шүкір өте жеңіл болды. Бұрынғы замандарда Аллахқа шақыру үшін бір жақтарға барудың қажет жоқ. Үйіңде отырып Аллахқа дағуат жасай бересің, Аллахқа шақыра бересің. Бірақ кез келген нәрсені адамдарға жібере берме әлеуметтік жүйелерден. 100% ғалымдардың сөздеріне сәйкес болған таухид туралы, намаз туралы, зекет туралы, дәреттің шарттары туралы, дәретті қалай алу туралы, тағы да басқа адамдарға қажетті болған мәселелерді тарат. Осы Аллахқа шақыру емес пе? Сен осылайша Аллахқа шақыра алмайсың ба? Ол сондай-ақ мұсылман адам міндетті түрде тағутқа күпірлік ету керек деп айтты. Тағут дегеніміз не ол? Тағут деген сөз туғиян, шектен шығу деген сөзден алынған. Мысалы, кейбір адамдар шектен шығып Аллахқа емес тастарға, талдарға құлшылық етеді. Олар кімдер? Олар тағуттар. Басқалар шектен шығып ғалымдардың және әміршілердің сөздеріне Аллах харам еткен нәрселерде, Аллахқа күнә болып табылатын нәрселерде бағынады. Бұлар тағуттар ма? Тағуттар. Сонымен тағут дегеніміз адамдар сол арқылы ғибадатта шектен шығатын, немесе ілесуде шектен шығатын, мысалы ғалымдар сияқты, немесе де бағынуда оған шектен шығатын нәрселердің барлығы тағут деп айтылады. Автор содан кейін тағуттар өте көп, бірақ олардың бастылары бесеу деді. Біріншісі ибліс, Аллах оны лағнет етсін. Екіншісі өзіне біреу құлшылық етіп соған разы болатын кімсе. Мысалы, белгілі бір адам шейхқа келіп, оған иіліп, сәжде жасап, немесе рукуқ жасап, сәлем берсе, және сол шейх соған разы болып, жазак Аллаху хайран, Аллах саған разы болсын деп айтатын болса, бұл тағут және бұған күмән жоқ. Ал егер ол оны тоқтатып, тұрғызып,
Sen meni Allah'a teñestirip atsın ba? Dep eskertu aytatın bolsa, ol bir kudayşıl. Üçüncüsü tağuttardın, ol adamdardı özine kulşılık etuge şakıratın kimse. Mısalı Pirğaun, özün kudayımın dep jariyalağan. Törtüncüsü gayıptan, kömesten әлде bir nərseni biletindigin jariyalaytın adam. Және бұндайлар осы заманда өте көп. Олар да тағуттар. Мысалы, осы кезде көп таралған кейбір адамдардың ертең бәлен нәрсе болады, ертең түген нәрсе болады, ертең пәлен адам өледі, немесе бір жылдан кейін бәлен нәрсе болады деп айтатын адамдар. Яғни көріпкелдер, балгерлер. Бұндай адамдар үлкен діннен шығаратын көпірлікпен кәпір болады. Бесіншісі, кімде кім Аллаһтың түсірген шариғаты, Аллаһтың түсірген үкімі осы заманға лайық болмайды, дұрыс болмайды, тура келмейді дейтін адам. Деп сенетін адам. Және әлде біреудің шығарған үкімі, шығарған заңдары Аллаһтың заңдарындай бірдей. Немесе олардан жақсы. Немесе олармен үкім шығаруға болады деп сенетін адам. Бұндай адам үлкен күпірлікпен күпірлік етеді. Бірақ осы нәрселер сенімінде болмаса, яғни ол Аллаһтың түсірген үкімі жарамсыз, әлде бір заманға жарамайды деп айтпаса, және әлде бір адамның немесе топтың шығарған үкімдерін Аллаһтың үкіміндей, немесе олардан жақсы, немесе олармен шығаруға, олармен де үкім шығаруға болады деп, яғни халал деп сенбесе, бірақ осы орайда дүниеге, мал-мүлікке, немесе белгілі бір мансапқа сүйіспеншілік танытатын болғандықтан, немесе әлде бір нәрселерден қорқатын болғандықтан, немесе басқа да бір дүниелік мәселелермен ол Аллаһтың түсіргенінен басқа нәрсемен үкім етсе, ол діннен шығаратын кәпір болмайды. Яғни кіші күпірлік жасаған болады. Яғни күпірден төмен күпір. Адамды исламнан шығармайтын күпір жасаған болады. Міне осы мен Аллаһқа көп-көп хамд санамызбен біз осы жолдаудың, үш негіз жолдаудың өте қысқа нұсқасын түсіндірмесін сіздерге бердік. Енді біз осы мәтінді аяқтағаннан кейін сіздердің мойындарыңызда не? Сіздердің мойындарыңызда осы мәтінге қайтадан оралу. Оны жаттау. Оның ішіндегі мәселелерді терең ұғыну. Олардың дәлелдерін жаттау. Оның ішінде келтірілген терминдерге, шариғи терминдерге анықтамаларды жаттау. Аллаһпен ант етем. Ғалымдар шариғи терминдерді білмеуді айып санайды. Яғни адам исламның не екендігінің анықтамасын білмесе. Егер адам ширктің не екендігінің анықтамасын білмесе. Егер адам таухидтің не екендігінің анықтамасын білмесе, бұл айып мұсылман адамға. Тура сол сияқты исламның рүкіндерін, иманның алты тірегін барлығын жаттау керек. Және соларды өздеріңнің жолдастарыңмен бірге отырып қайталау керек. Соны білмейтіндерге үйрету керек. Аса жоғары Аллаһтан біздің соңымызды таухидте болуын, және бізді таухидпен жанымызды алуын сұраймыз. Және ол бізді осында жинағандай, бізді жәннатта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламмен бірге жинауын сұраймыз. Ал Аллах бұл туралы жақсырақ біледі, және пайғамбарымыз Мұхаммадқа, оның отбасына және сахабаларына Аллаһтың игілігі мен сәлемі болсын. Аллах сіздерге разы болсын. Джазакумуллаху хайран.